Хей, ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, қалайсыңдар? Сендермен бірге бүгін бұл мен Азамат. Так, короче, достар, біздер дейтін бүгін подписчиктерім айтқан ойынды ойнайтын боламыз. Маған подписчиктерімнің көбісі Гренни ойнаш, Гренни ойнаш, Гренни ойнаш деген екен. Енді неге ойнамасқа деп енді бүгін, достар, ойнап жатырмын. Так, короче, дейтін, достар, мен дейтін ютубқа опрос салған болатын, Греннидің бірінші қайсысын түсірейін деп. Сол кезде барлықтарыңыз, барлықтарыңыз емес енді, көп бөлігі үшінші бөлімнен бастап түсірші деген екен. Неге, достар, бірінші бөлімнен бастап үшке дейін көтерілген дұрыс емес па? Мен ендеше солай шештім. Енді бірден бастап үшке дейін көтерілеміз. Так. Видео басталмай тұрып, арнаға тіркеліп, лайктарыңды басып кетіңдер, достар. 200 подписчикке рахмет. Бұл ойында, достар, Гренниға жаңадан локациялар қосылған екен, в общем. Так, мыналардың ішінде тас та жоқ. Жаңадан локациялар қосылған екен. Яғни неден қашып кетуге болады? Ух ты, weapon key. Все, бізге weapon key деген қатты керек. Жаңадан локацияларда канализация арқылы қашып кетуге болады, достар. Прикинь, ойлаңдаршы, просто ойлаңдаршы. Канализация арқылы қашып кетуге болады. Қалай ойлаңдаршы, кішкене миларыңа сыя ма? Канализация арқылы жаңадан локация. Ё-моё, потолок. Опа, бізге мылтық та керек. Так, Тедди тұра берсін. Қазір Гренниді шақырып аламыз осы жаққа. Осы жаққа тастай берейік заттарын пока что. Так. Ема, вахуй болып қалғансың ғой канализациямен қашамыз дегенде. Так, Гренни, қазір келеді қазір. А, сәлем, апа. Кемпір. Хоп, хоп, аламыз. Все, ұйықта. Все, давай. Спать қой, спать. Ана жердегі отвертканы сразу түсіре салайық, ә? Мынау дейтін, достар, Греннидің әпшесі ғой. Бұның аты дейтін, достар, Анжелика. Ух ты. Мынау да керек бізге. Бұның аты, достар, Анжелика. Анжеликаның бізге бұл ойында көмегі дейтін көп деді, достар. Канализациямен қашуымызға себепкер болатын адам ғой Анжелика дейтін. В общем, дейтін сол, короче, канализацияға баратын кілтті Анжелика дейтін бізге құсып береді ғой аузынан. Бірінші Анжеликаны босату үшін бізге кітап керек. Кітапты мына жерге қоямыз, и Анжеликаның қолы болса, эх етіп құлайды. Все, усе. Есікті ашамыз. Опа, бізге машинаның кілті, машинаның кілті деп, аккумуляторы, достар, кешірім сұраймын. Так, енді, бізге отвертка керек екен, отвертка. Так, отвертканы аламыз. Бұл ойын, достар, хит болған ойын ғой. Достарымызбен отырып алып, достарымыз қарап тұрады, ал біз болсақ ойнап, короче, Гренни шығып қалса, уа деп бақырып, түк көрмегенсіп, достар. Сондай болды ғой, мойындаңдаршы. Так, мынаның ішінен бізге car key шықты. Car key ге қазір мынаны, отвертканы канализацияның алдына тастап кетейін, достар. И мынаның ішінде дым жоқ. О, құдықтың андай решеткасы, решеткасы деппін ғой. В общем, сондай бірдеңесі, достар. Тастаймыз. Мынау керек қазір бізге. Бірінші, достар, біздер дейтін қазір car key ді ашып алайық. О, бізде мынандай не? Мына жақ қой, достар, жаңа локация дегеніміз осы жақ. Так. Апа, кеп қалма. Ана бампер құлап қалды. Ай, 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 сәлем әлейкум, сәлем әлейкум, сәлем әлейкум. Құямыз. И мына жерде бізге master key. Master key дейтін ана нені ашуға керек болады. О, бензин жатыр мына жақта. Бірақ бізге, о, код 1, достар. Кодты жаттап алу керек. О, мына жақта мылтықтың бір бөлігі жатыр. Жаттап аламыз, қай нәрсе қай жақта жатқан. Так, ё-моё, Гренни келеді қазір мына жаққа. Мына жаққа Гренни келеді. Так, Гренни келмей тұрған кезде ізімізді суытайық. Так, енді не істейміз? Мылтықты ораймыз ба бірінші, достар? Так, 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 так. Кел, апа, сен тағы да 2 минутқа аттандырып жіберейік. Ай, ай, ай. Ай, алынсай. Все, алынды. Апа, мә саған. Все, спать, апа. Так, Гренни, уй, ағылшыншаға шли жақсы емеспін, достар. Так, мә. Все, қасына тастап қояйық. И кухняны ақтарайық, кухняны ақтармадық. О, қысқаш бізге керек. Бұл бізге қатты керек нәрсе. Так, мыналардың ішінде дым жоқ. Мынаның ішінде де дым жоқ. Дым жоқ, дым жоқ. И мынаның ішінде бірдеңе болшы. Так, тас та жоқ. Так, отвертканы қасына тастаймыз. И бізге кітап табу керек, достар, кітап табу керек. Кітап, кітап, кітап. Қайдан табамыз? Master key деген міне мынанікі ғой. Міне. Бұл қашатын кезде ғана істейміз ғой бірақ. Бірақ бізге master key керек емес, достар. Өйткені біздер дейтін канализациямен қашатын боламыз. Так. А, құс жаққа барып көрейікші, ана құс жаққа. А, құдық бар екен ғой әлі бізде. Так, құдыққа барамыз қазір, достар. Смело. О, кітап таптым. Анжеликаның аузынан қазір құстырып аламыз кілтімізді. И әкел бер дейміз ғой кілтті. Сөйтіп аламыз да, так, айналдырамыз. Гренни келіп қалмасын, ё-моё. Так. Көтереміз, көтереміз. Ішінен бір балға шықса зор болар еді. Балға шықсыншы, балға шықсыншы, балға шықсыншы. Ё-моё, балға шықсыншы десем, балға шығады ғой. Прикинь, достар. Ема, потолок бізге балғаның дейтін көмегі. Балғасыз ойын жоқ қой, короче, достар, жалпы айтқанда. Мына жақпен ба, қай жақпен барамыз? Осы жақпен бара берейік. Кітапты аламыз қазір, Анжеликаның аузына кілтті құстырып аламыз, достар. Кітапты аламыз. Ендеше біздер дейтін смело кітабымызды қойып, Анжеликаны лақ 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 етіп босатамыз. Сен кілт құсып береді деді ғой маған Анжелика. Анжелика. Анджелина Джоли. Тұрсай, ау, тұрсай, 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 бар. Еңбектеп шық ана жаққа. Кілт құсып бер маған тез-тез. Давай, давай, бол, мен сені күтіп жатырмын. Ай, ё-моё, уже Гренни келіп қойыпты ғой, достар, прикинь. Ема, не болып кетті өзі? Гренни келіп қойды ма, или мен ана Анжелика жеп қойды ма? Так, что-то непонятный. Түсініксіз. Ема, анау жеп қойды ау деймін, походу. Нем бар еді, достар, Анжеликаның үстіне шығып, мен де қызықпын. Ничего, нормально. Так, қазір Гренни шақырып аламыз қоңырауға, и сөйтеміз да 2 минут қаттандырып жібереміз ғой. Гренни, Гренни. Ай, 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 ай. Қарап алайық бірінші, достар, Гренни қайда екен? Опа. Кел. Кел, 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 Гренни. Мә саған, Гренни. Өй! Yok аламана. Ұшып кеткен несі? Теуіп жібердің бе? Не істедің, Гренни? Ай, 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 кел, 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 кел. Қазір бүйтіп, достар, біздер дейтін ал айналып баратын боламыз. Әне, Анжелика шығып келе жатыр, достар. Міне, Анжелика жорғалап келе жатыр. Так, қазір патрон алып келейін. Патрон алып келейін бірінші. Анау келген кезде фық етіп. Ай, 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 мә, мә. Ема, шошып кеткенсің ғой, потолок. Алдымнан шығып қалды. Так, кетші, кет жолымнан. Сен ұйықтап жатырсың, массың сен. Давай, давай, Анжела, Анжела. Сен ешек пашаңы мен жеп қойдым, мә саған. Ай, ё-моё, стол құлатып жіберді ғой. Давай, давай, босай, босай, босай. Босай, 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 Анжелика. Давай, мә. Давай. Міне, достар. Бізге канализацияға баратын жолды құсып берді ғой, короче. И мынаны жерге тастай салайық, керек болып қалады бізге. И қазір канализация жақта ақтаратын боламыз, достар. Көп нәрсе сол жақта болады, в общем. И міне, достар, аштық біздер дейтін. Мыналарды ішіне тастап жіберейік, керек болады бұлар бізге. Так, тастаймыз и түсеміз. Ай, ё-моё, аяғым сынып кетті ғой. Так, мынаны апарып тастап жібереміз енді. Мынаны алып түсе салады. Так, қазір, достар, Анжелика өлді, енді потолок, достар. Мына жақта Анжеликаның өрмекші түрі бар ғой, прикинь. Ойлап қараңдаршы кішкене. Так, мынау дейтін, а, өрмекші. Сәлем алейкум. Сәлем, сәлем. Так, а, мынау дейтін анау гараж ғой біздің. Бағанағы локация ғой мынау. Так, мынау өрмекшілер шақпай ма мені? Так, барам. Ой, ё-моё. Айттым ғой, достар, Анжелика жүр міне. Анжелика, сау бол. Мына локацияға кіріп көрейік. Ай, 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 ай. Мынаның ішінде и бізде Playhouse кей бар екен. Ай, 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 сау бол, сау бол, Анжелика, көріп қойса анау дейтін шағады, ё-моё, өлтіріп қояды. Так, мынаның ішінде ет бар екен. Ет бізге керек, достар. Бірінші дейтін қазір біздер дейтін анау не жаққа барып алайық. Қайдасың? Анжелика. Анжелика Джоли. Өліп қалмайықшы бағанағыдай. Ай, ё-моё, сау бол, сау бол, сау бол. Анау дейтін тез жүреді. Так, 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 кіреміз, кіреміз, кіреміз. И келді ма? Келді. Сәлем. Чё там? Не? Не қарайсың, ей? Давай, пока, бар, құр кет бар. Так, ё-моё, өліп қалайын дегенсің ғой, достар. Потолок. Достар, арнаға тіркеліп, смело лайктарыңызды басып отырыңыздар. 200 подписчикке рахмет. Енді біздің целіміз 300 подписчик, достар. 300 подписчикке смело жеткізеді деген ойдамын сіздерді. Так. Так, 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 қалайсың? Кет, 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 кет. Болса кетші. Неғып жай жүреді? Біздер дейтін қазір. А, ё-моё, мына жақпен бара салайықшы. Так, отверткамен ашатын жерде не бар екен, достар? Опа, опа, и опа, опа. Ішінен бізге сейфке берді. И біздер қазір лифтпен көтерілетін боламыз, достар. Лифттен көтерілеміз да, бізде сан 1 еді, походу, қателеспесем. Так, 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 кеп қалмасын Анжелика. Есік жабамыз, и лифтпен көтерілеміз. Бізде сан 1 ме 2 ме, достар? Ема, ұмытып қаласың ғой уже. Так, көтерілді. 1 ме 2 ме еді? 1 еді менің ойымша. Все, 1 екен. Так, мелон тұра берсін. Так, енді астына түсеміз. Все. Давай, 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 түсеміз. Ай, ё-моё, сәлем. Ай, жеп қоймай ма анау мені? Так, сәл тыныштала тұршы, бар, кетші. Мен төбеде тұра тұрамын. Так, давай, кет. Бірінші, достар, сейфке де ашып көреміз. Одан кейін барып ананы ашатын боламыз ғой. Мелонды. Так, қайттан осы жаққа келіп мелонды алып жүреміз ба? Ничего, алып жүре берейікші. Келдік, и сейфке де ашамыз. И ішінен бізге оқтау шықты ғой, ё-моё. Ай, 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 Гренни келеді қазір. Қақпен барамыз. Қай жақпен барамыз? Так, ладно, осы жақпен бара салайық. Бағана қысқаштың да көмектеді, достар. Ай, ё-моё, әр түскен сайын аяғың сынады ше осы жерден. Сіңір тартылып қала ма, сондай бірдеңе. Так, түсеміз, тағы сынды ғой аяғымыз. Ема, зорға тұрып жатқансың ғой. Мына қысқаш та керек бізге, каттер дей ма? Мына өрмекшіні тақырып бір ұрамаймыз ба? Так, тастап кетейік. Ай, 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 кет, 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 Анжелика. Анжелика емес, бір әдемілеп тұрып Анджелина Джоли деген ат қойып алайықшы. Анджелина кіммен ойнадың десе, Анджелина Джолимен деп тұршы, достар. Так. Кетші ау. Так. Сау бол. И біздер тоқтамаймыз қазір. Лифт жақ осы жақ еді. Бізді көріп қалмады, бізді көрмеді, бізді көрмеді. Так, түсеміз. Міне, достар, осы ғой канализация. Осы жақтан қашатын боламыз. Бізге кілт керек, и жаңағы оқтау керек. Оқтауымыз дайын, и кілтті тапсақ болды, достар. Біздер дейтін канализациямен қашып тұрмыз ғой уже. Так, мынау уже бізге керек емес. Так, сау бол, Анжелика. Оқтауды аламыз. Байқамады. Так, ай, ё-моё! Ема! Телефон лақтырып жібердім, достар. Ема! Қорыққан. Ема, достар, потолок. Анам байқамай қалғансың ғой, өліп қалдым ғой. 3-ші күн басталып кетті, достар. Бізге дейтін тек кілтті табу керек, и сосын все болды, достар, бізге кілт табу керек. Өйткені оқтауымыз ана жақта ғой біздің. Так, кілтті таппас бұрын біздер дейтін бірінші ана Гренниді ұйықтатуымыз керек қой біздің. Қалай болмасын солай Гренниді ұйықтатуымыз керек, короче. Так, 2 патрон да мына жақта екен. Гренни, кел, апа, апатай. Мына жақтан келіп қалмасын. Так, Гренни, кел, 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 кел. Басыңа дәлдейміз. И, қазір, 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 қазір. Опа. Ой, ничего. Басына болмаса да тиді, достар. Так, енді жоғарыны қараймыз қазір. Мен дейтін, достар, Греннидан емес, Анжеликадан қорлық көріп жатырмын ғой. Бізге негіз по идее Анжеликаның зияны да тимейді. Тимеу керек. Ана жақта не бар екен? Так, бір өрмекшінің үйінің кілті ма, сондай бірдеңе болса. Так, қысқаш бар екен. Ендеше біздер дейтін қазір балтамыз тастай тұрамыз. И мынаны қоямыз. Так, анау жақта кран тұр ғой. Кран ба, сондай бұрайтын бірдеңе тұр, достар, в общем. Так, ничего, ала салайық бәрібір. Төменде керек болады анау Анжелика жақта. Сол Анжелика жақ қана қиын болып жатыр ғой, достар. Қалғандары оп-оңай ғой. На изи өтіп кетіп жатыр ғой. Так, қиямыз, и мынаны аламыз. Ой, ё-моё, есі жабылып қалды. Так, сол баяғы есі жабылып қалатын әдеті ғой мынаның. И қазір құлатамыз ғой былайынан. Все. И таста. Бізге, достар, ана құстың жанында не бар екен? Қазір соны көруіміз керек біздің. Так, так, құлап тастаймыз. И ішінде, ай, құласай. Құлашы. Мынаны аламыз. И ішінде бізге о, өрмекшіге баратын жол, достар. Өрмекшіге баратын жол тауып алдым. Мен канализацияның қасына барып қоя салайық. Канализацияға керек бұл да. Бірақ неге керек екенін білмеймін. Ай, ішіне таста. Все. Енді қазір, достар, өрмекші жақты ашып келейік. Өрмекші жақта бір нәрсе болу керек. Біздер дейтін етті қайдан көрдік? А, етті ойбай, ё-моё, шошып кеткенсің ғой. Так, бірінші мынаны ашып аламыз. И мына жақта, как обычно, өрмекші тұрады ғой. Анау тұр өрмекші. Былай қарай барып кетсек жеп қояды бізді. Біз қазір канализацияға барып етті алып келетін боламыз, достар. Анау ешек бас Анжеликадан қорлық көріп жатыр ғой. Ай, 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 сау бол, Анжелика. Анжелика ана жаққа кетті, походу. Ай, ё-моё! Потолок, мына Анжеликадан ақ таяқ жей беретін болдық қой, достар. Оқтауды аламыз и все. Все, оқтау ма, ағаш па, бірдеңе мынау, короче, достар. Оқтауды ашамыз, оқтау дей берейікші, все. Енді, достар, кілтті тапсақ болды бізге. Кілтті тапсақ, Анжеликадан қашып кетеміз ғой, общем, біздер дейтін. Бір бөлімге сыйдыруға тырысып жатырмын. И ішінен ана кілт шықса. Ай, ё-моё, бізге керек емес қой ана кілт. Онда, достар, мына ішінен шығады ғой. Так, осының ішінен шықпаса білмеймін. Қазір, достар, етті тексеріп көрейікші біздер дейтін. Ет мына жақта. Иә, ет осы жақта, все, алдық етті. Жол қысқартып мына жақпен бара салайықшы. А то Анжелика жақпен барсақ өлеміз, достар, біздер дейтін, явно. Так, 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 так. Ет үшінші этажда еді. Ендеше, достар, үшінші этажға өрмекшіге барғанда сіздермен жолығатын боламыз. Енді, достар, ана Растекей дейтін өрмекші жақтан шықпаса білмедім. Так, өрмекшінің тамағын қоямыз, кел өрмекші. И біздер дейтін жүгір, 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 жүгір. Ашамыз ішінен. Опа, достар, болды, біздер дейтін видеоны аяқтаймыз. Алын. Алын. Все, все. Ай, өрмекші жеп жатыр, қашамыз. Болды, достар, біздер дейтін ұттық. Ема, сәл-ақ қалды ғой ана мен шағуына. Мен артынан келді, достар, көрдіңдер ма? Так, смело лайктарыңды басып отырыңдар, достар. Біздер дейтін осы ойынды ұттық. Греннидің жаңа локациясынан қашатын боламыз қазір. Енді қазір, достар, қызық болады ғой. Ана жаққа барам дегенше өліп қалмасақ, достар, болатын еді. Так, отырамыз и түсеміз. Ай, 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 нормально, нормально, ничего, ничего. И отырамыз, барамыз. Так, қайдасың? Анау кеп қалмасыншы сәл. Күтейікші бірінші, достар, қайда екен? Қазір кеп қалса, просто ұстап алса, ішіміз ашып кетеді да ше. Так, күтеміз, күтеміз, күтеміз. Мен күте алмаймын. Ай, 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 ай. А, артында екен ғой, ё-моё. Артында екен ғой, сәл-ақ қапты ұсталып қалуыма. Потолок, байқамай да қалғанмын ғой мен артында екенін ше. Так, енді, достар, байқадық, Анжелика дейтін мына жақта. Так. Тұр, жүгір. Жүгір, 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 жүгір. Кәні қошақаным екінші курста келе жатыр деп тұрып, жүгір. Ай, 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 сау бол. Все. Анжелика. Жатам. Кесе ал, кесе, кесе, кесе. Кесе, Гренни шақыршы, ал мен ұттым болды ойынды. Ал не? Не істей аласыңдар маған? Все, давай. И, достар, есікті ашамыз. Канализацияны ашамыз. Все, міне. Анау жақта дала тұр, достар. Ал ендеше кішкене дауысын шығарайық. Қызық болсын. Шығамыз. Тек, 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 тек шығамыз. Е, міне, мынаны қараңдар, е. Гренни мен Анжеликаның тұрсын қараңдар. Гренни мынау, Анжелика. Гренни тоңқайып алған ғой, прикинь. Мына жақта Анжелика. Е, ешек бас, сен ұстадың мені осы ойында, сен қинадың мені. Ал, достар, ендеше біздің ойынымыз осымен аяқталды. Ендеше арнаға смело тіркеліп, лайктарыңды басып отырыңдар. Ендігі біздің целіміз 300 подписчик, достар. Ал ендеше, достар, сау болыңыздар.